Сәлем достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін үй жағдайында ботокс әсерін беретін, әжімдерді кетіретін табиғи бет маскасын жасап көрсетемін. Ол үшін бізге бір ас қасық зығыр дәндері керек. 1-2 жапырақ каркаде шайынан қосамыз. Және үстіне 1 шай қасық көк шай қосып, 150 мг су құйып, араластырып, баяу отта 7-8 минут қайнатамыз. Зығыр дәндері терідегі ылғалды ұстап тұруға және оны жұмсақ әрі серпімдетуге көмектеседі. Каркаде шайы тері құрылымын теңестіріп, майда сызықтар мен әжімдерді азайтады және коллаген өндірісін ынталандырады. Дайын болған қоспаны бөлме температурасында суытып, дәке арқылы гельді сүзіп аламыз. Көк шай теріні ылғалдандырып және терінің серпімділігін сақтауға, оны тегіс және балғын ұстауға көмектеседі. Достар, егер мені қолдағыңыз келсе, каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, видео рецептпен достарыңызбен бөлісіңіз, және жаңа шыққан рецепті жіберіп алмас үшін қоңырауды қосуды ұмытпаңыздар. Рахмет. Дайын болған гельді қоя тұрамыз. Масканың әсерін күшейту үшін 1 ас қасық жүгері крахмалына 100 мг сүт қосып араластырамыз. Жүгері крахмалы бет терісіндегі артық майды жақсы сіңіреді, теріні жылтыр етеді және өлі тері жасушаларын жұмсақ кетіруге көмектесіп, тері құрылымын жақсартады. Қоспаны баяу отқа қоямыз. Үздіксіз араластыра отырып, кремді қоспа болғанша қыздырамыз. Дайын болған қоспаны бөлме температурасында суытып, маска негізіне қосамыз. Және 2 қоспаны жақсылап араластырамыз. Бес тамшы С дәруменін қосамыз. С дәрумені терінің қаттылығы мен серпімділігін жақсартып, пигментацияны азайтады. 1 шай қасық жүзім майын қосамыз. Жүзім майы витаминдер мен антиоксиданттарға бай, коллаген өндірісін ынталандырады. Барлық ингредиенттерді жақсылап араластырамыз. Дайын болған маска кремді шыны ыдысқа құйып, тоңазытқышта 10 күнге дейін сақтай аламыз. Бұл масканы аптасына 3-4 рет бетіңізге, мойныңызға және декольте терісіне жағып 20 минутқа қалдырамыз. Содан кейін қалған масканы жылы сумен жуамыз. Маска теріні жұмсартып, ылғалдандырады және бетті жаңартып жасартады. Сізге денсаулық, жастық және сұлулық тілеймін. Келесі кездескенше.